Жүкені жұқартқан жоба Атырауда балабақшаға ұл-қызын орналастыра алмай әуре сарсанға түскен ата-аналар шу шығарды. Биыл балабақшаға жолдама пилоттық жобамен беріліп жатыр екен. Оқу ағарту министрлігі мінсіз деп мақтауын асырғанымен ата-аналарды әлекке салған. Қиын кезектің кесірін балабақша иелері де тартып отырмыз дейді. Бұл бірнеше айдан бері ұл-қыздарын балабақшаға орналастыра алмай жүрген аналар. Биыл оқу-ағарту министрлігі құжаттарды цифрландыру әрі ыңғайлы ету мақсатында бірыңғай деректер жобасын іске қосқан. Сол керісінше жүйкені жұқартыпты. ЕГОВ-тан балаңыз қабылданды деген хабарлама келеді. Артынша мұны жоққа шығарып, 40 құжат сұрап, әрі-теріп бері жықты дейді жиналғандар. Тіпті жаңа база көпбалалы аналардың статусында жоққа шығарған. Біздің документіңіз өтпей атыр, маған қол қойылмай атыр деді. Ойбай, через ЕГО фарқылы жіберіңдер деді. ЕГО фарқылы жібер, тағы да өтпей атыр деді. Себебі мен екі балам 18-ге толып кеткен екен. Ол артына толмаған 4 балам бар әлі, 18-ге толмаған. Сіз деген мана орныңыз ешқандай ешқайда кетпейді, балаңыздың орны сақталады деді де, үйге жіберіп қойды ғой. Сіз уайымдамаң, номеріміздің бәрін жазып алып қалды. Енді кеше воскресенье күні қайтып архивке түсіп қалды, сендердің орындарың жоқ дейді. Осылайша әбігерге түскен жүздеген атана бірнеше күннен бері жауаптылардың есігін күзетіп жүр. Бұл цифрлық жүйе мемлекеттен субсидия алып отырған жеке балабақшасы бар кәсіпкерлерді де шығынға ұшыратқан. Қазір бәрін қойып, күні-түні ата-аналардың құжаттарын реттеумен отырмыз дейді олар. Біз бірінші үйінен бастап ешқандай жаңағы осындай дау-дамайсыз өзінің кезегімен балаларды қабылдап отыратынбыз. Осы жол июнь айы біз балаларды шығарып тастадық, күттік. Июль айы күттік, екі ай 60 күнді жоғалттық. Жаз уақытында барлық балабақшаның тәрбиешілері 56 күнді отпускке шығады. Бізде үлкен проблема қазір осы балабақшаға балаларды уақытылы алмағандықтан біз өзімізге балалардың жаңағы қызметкерлерін жалақысын уақытылы бере алмай отырмыз. Шу шығарған ата-аналар мен жеке балабақшасы бар кәсіпкерлерді облыс басшылары қабылдады. Жаңа жүйенің жүйесіздігінен кезектен қағылған балаларды қағаз жүзінде болса да қабылдаймыз дейді жергілікті басшылар. Біздер қазір бөлек шешім қабылдаймыз. Оларды біздер ысырып тастай алмаймыз, өйткені оларға мемлекет айтты, сендердің балдарың тіркеліп тұр деп. Сондықтан да олардың бәрін басқаша әдіспен, бәлкім жаңағыда айтқанда, бәлкім бумажны басқаша біздер қазір ол үшін қазір индегімен бөлек өзіміздің жиналысын жасауымыз керек. Сол мәселені шешуге міндет қоямыз біздер. Алдау болған бірыңғай деректер базасының мәселесін министрлікпен бірге шешеміз деп уәде етті. Жанат Молдашева, Манаш Шарипов, КТК, Атыраудан.